Кеш шарық текелей ферде қорытынды жаңалықтар студияда Сағыныш Марқашева. Бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Мерзімінен бұрын президент сайлауын өткізу ұсынысы облыста бір ауыздан қолдау тапты. Мемлекеттік емес ұйымдардың өкілдері мен қоғам қайраткерлері аталған мәселеге орай өз ойларын білдіруде. Петропавлдықтар 20 ізгі іс жасап, Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығына орайластырылған республикалық эстафетаға үлестерін қосты. Енді жерлестеріміз мерейтойдың нышаны тайқазанды Павлодар өңіріне тапсырды. Қаладағы көп қабатты үйлерде лифтілер жаңартылып жатыр. Мир көшесі 154 мекен жайында орналасқан 9 қабатты баспанада да тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасы аясында жаңа жеделсаты орнатылды. Петропавл құрылыс материалдары зауыты жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бір жарым айдың ішінде 200 миллион теңгенің өнімін шығарыпты. Бүгінде аталмыш кәсіпорында полиэтилен құбырларын жасайтын 4 желі үздіксіз жұмыс істеп тұр. Мұның барлығы еліміздегі экономикалық жағдайдың тұрақтылығы, әрі іскер жандарға жасалған қамқорлықтың арқасында мүмкіндік болды дейді серіктестіктегілер. Сондықтан өндіріс ошағының басшысы Қазақстан халқы ассамблеясы өкілдерінің елімізде мерзімінен бұрын президент сайлауын өткізу бастамасын қолдап отыр. Кәсіпкер отандастарымыз алдағы қауырт кезеңде салмақты шешімдер қабылдай алатын басшыны қазір таңдап алулары қажет деген пікірде. Петропавл құрылыс материалдары зауыты жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмыс жасап жатқанына 8 жыл болды. Осы уақыт аралығында аталмыш кәсіпорын ел нарығында ойып тұрып өз орнын алды. Бүгінде мұнда полиэтилен құбырларын жасайтын 4 желі жұмыс істеуде. Осының арқасында зауыт жылына 51,6 мың тонна өнім шығаруға қауқарлы. Биылдың өзінде серіктестік 200 миллион теңгенің өнімін шығарыпты. Өткен жылы біз шығарылған өнімдерімізді 2,7 миллиард теңгеге Қазақстан мен Ресей нарығында саудаладық. Биылда осы бағытымыздан таймауды жоспарлап отырмыз. Ол үшін барлық жағдайлар жасалуда. Цехта жаңғырту жұмыстары жүргізіліп, жаңа европалық қондырғылар сатып алынды. Қазір кадр тапшылығы жоқ. 2015 жылға 2,7 миллиардтан астам теңгенің өнімін шығаруды жоспарлап отырмыз. Қазіргі таңда жергілікті кәсіпорында 180 жерлесіміз еңбек етуде. Жұмысшылардың орташа айлық жалақысы 80 мың теңгені құрайды. Өндіріс шебері Виктор Верхозин бұл мекемеде 2012 жылдан бастап еңбек етеді. Ол жұмысшыларға жасалған жағдайға дән риза. После окончания университета мен жоғарғы оқу орнын тәмамдаған соң жас маман ретінде осы зауытқа жұмысқа орналастым. Жалпы бұл серіктестікте еңбек еткен өзіме ұнайды. Жалақы уақытылы беріліп тұрады. Цехта 4 желі жұмыс істейді. 16 диаметрліктен бастап 1200-ге дейінгі полиэтилен құбырларын жасаймыз. Тапсырыстар әрдайым келіп тұрады. Алдағы уақытта кәсіпорын қолжетімді баспана бағдарламасы аясында жас отбасыларға арнап жеке тұрғын үйлерді салуға қатысуды жоспарлауда. Құрылысқа қажетті барлық материалдарды зауыттағылар өздері өндірмек. Серіктестік директоры бұл бастамалары әлемдік дағдарысқа қарамастан сәтті жүзеге асатынына сенімді. Мұндай сындарлы уақыттан ұтылмай шығу әрқашанда саясаткер әрі көреген мемлекет басшысының жетекшілік етуімен тікелей байланысты, дейді ол. Сол себепті кәсіпкер Александр Кондратов елімізде президент сайлауын мерзімінен бұрын өткізу ұсынысын қолдап отыр. Нелегкие, скажем так, времена нам нужно. Қазір елімізде орын алған қиын қыстау кезеңде барлығымыз қол қусырып отырмай, елімізде экономиканы тұрақтандыру үшін еңбектенуіміз қажет. Ол үшін бірінші ретте білікті басшы қажет. Биыл елімізде ассамблея мүшелері кезектен тыс президент сайлауын ұйымдастыру идеясын ұсынып отыр. Мен бастаманы қолдаймын. Бұл құптарлық іс. Айта кеткен жөн, Петропавл құрылыс материалдары зауыты жауапкершілігі шектеулі серіктестігі үдемелі индустриялық инновациялық даму бағдарламасының екінші 5 жылдығына жалпы құны 200 миллиард теңгеден асатын жобамен енген. Риат Шони, Тимур Ахматуллин, муниципалдық телеарна. Теріскейліктер президент сайлауын мерзімінен бұрын өткізу идеясын қолдап отыр. Осыған байланысты Қазақстан халқы ассамблеясы мәжіліс залында мемлекеттік емес ұйымдардың өкілдері жиналып, аталған мәселеге қатысты дөңгелек үстел ұйымдастырды. Барлығы бір ауыздан бастаманы мақұлдап, алдағы уақытта елбасы атына арнайы хат жолдамақ. Тақырыпты әріптесім толықтырсын. Осыдан бірнеше күн бұрын Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары Анатолий Башмаков биыл елімізде, яғни жақын уақытта мерзімінен бұрын президент сайлауын өткізуді ұсынған болатын. Қазір бастама жер-жерде қызу талқыланып, қолдау табуда. Маңызды саяси науқанды ұйымдастыру идеясын қызылжарлықтарда бірауыздан мақұлдап отыр. Нам нужна стабильность.
Біздің елімізге тұрақтылық келісім қажет. Кезектен тыс сайлаудың өтуіне өңір азаматтары еш қарсылық танытпайды. Бірліктің арқасында ғана барынша дамыған 30 елдің қатарына енуге болады. Сондықтан біз елбасына сенім артып, қолдау танытамыз. Бүгінгі күні қазақ елін әлем таныды. Көк туымыз көгімізде желбіреп тұрғанына 24 жыл болды. Мұның бәрі елбасының арқасы екендігіне ешкімнің күмәні жоқ. Теріскейліктер бұл жолы да берекелі елге бел бола білген президентімізге тірек боламыз деп отыр. Көп пікірлер туындайды халықта. Сондықтан әрине біздің елбасымызға сенімдіміз. Оған дауыс береміз және оның дағы да мерзімінен бұрын енді сайлауға қатысқан өте қолдаймыз. Бір жылда ата заңымызға байланысты екі сайлау өтпеу керек. 2016 жылы дағдарыстың шырқау шыңырау биігіне жететін кез екен, ол кезде тағы да қиын болады. Соған байланысты жаңағы осы мерзімінен бұрын өтуді біз бәріміз қолдаймыз. Осылайша солтүстік қазақстандықтар кезектен тыс президент сайлауын өткізу идеясын бір ауыздан мақұлдауда. Дөңгелек үстел қорытындысы бойынша мемлекеттік емес ұйымдардың басшылары елбасына арнайы қолдау хатын жолдауды жоспарлап отыр. Самат Қайырденұлы, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Қазақстан халқы ассамблеясы 20 ізгі іс республикалық эстафетасының белгісі Тайқазанды солтүстік қазақстандықтар бүгін павлодарлықтарға табыс етті. 5 күннің ішінде ол өңіріміздегі бірнеше аудандарды аралап, игі істермен толтырылды. Салтанатты шара Николай Погодин атындағы облыстық орыс драма театрында өтті. Театрдың кең залы халыққа лық толы. Ине шаншар жер жоқ. Мұнда алдыңғы толқын өкілдері де жастарда отыр. Бәрінің көңілі сахнада. Ақмола облысынан кейін эстафетамен бізге берілген Тайқазан төрге шығарылып, оны келесі өңірге табыстау сәтінің алдында әртістер қауымы театрландырылған көрініс ұсынды. Қызылжар өңірі еліміздегі көп этносты облыстардың бірі. Сондықтан бүгінгі салтанатты жиынға келген жұрттың ұлттық киімдері сан алуан. Әдемілігімен ұлттық нақышымен көздің жауын алады. Осыдан кейін солтүстік Қазақстан облысы әкімінің орынбасары Анархан Дүйсенова Тайқазанның құндылығы мен елдегі татулықтың маңызына тоқталды. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев бейбітшілік пен тұрақтылық күн сайынғы еңбек пен қорғап нығайтуды қажет етеді. Жалпы ұлттық еліміздегі тұрақтылық пен бейбітшіліктің арқасында өркендеп келеміз. Қасиетті Түркістанның төрінде Қазақстан халқы ассамблеясы 20 ізгі іс республикалық эстафетасының бас белгісі Тайқазанды ұлықтау рәсімі болып өтті. Тайқазан елдің бірлігі мен берекесінің символы болып белгіленді. Осыдан кейін Тайқазан салтанаты түрде Павлодар облысы Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары әрі хатшылығының меңгерушісі Сейсенбай Жетпісбаевтың қолына табыс етілді. Жиырма ізгі эстафетасының символы Тайқазан теріскей өңіріне ақпанның 12-сінде жеткізілген еді. 5 күннің ішінде ол бір қатар игі істермен толтырылды. Ендігі кезек павлодарлықтарда. Біздің Павлодарда достық үйіміз бар. Сол достық үйінде бүгінгі күні 23 облыстық этномәдени бірлестіктері өз жұмыстарын атқарып келе жатыр. Осы бейбітшілік саласында, келісім саласында бізде де этномәдени бірлестіктері өз дайындаған сондай істері бар. Сол істермен әрине осы мына Тайқазанымызды біз жақсы істермен толықтырамыз деп сенімдеміз. Одан кейін әрине осы акцияны Тайқазанды бізден әрі қарай Шығыс Қазақстан облысы әрі қарай маршрут бойынша алып кетеді. Бұдан кейін салтанатты шара тамаша концерттік бағдарламамен жалғасты. Тот курс, который вот мы все вместе поддерживаем. Президентіміздің ұлтаралық, конфессияралық келісімді нығайту бойынша алған бағыты бүгінде өз жемісін беруде. Өйткені, қазіргі уақытта әлемдегі жағдай тұрақты емес, кейбір елдің бірлігі мен берекесі қашуда. Сол себепті елбасының сарабдал саясатының мәнісін біз барлығымызда түсінеміз, әрі соны жүзеге асыруға барынша өз үлесімізді қосудамыз. Я очень горжусь, что праздник. Бүгінгі мерекелік іс-шараның жоғарғы деңгейде өткенін мақтаныш етемін. Залдағы отырған халықтың көңіл-күйі тамаша. Бәрі де дуқол шапалақ бізбен бірге қуанысып отырды. Тайқазан сәуір айында өтетін Қазақстан халқы ассамблеясының 22-ші сессиясында елбасына тапсырылады деп жоспарлануда. Данаш Хамзина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз. Петропавлда тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасы аясында лифтлерді орнату жалғасып жатыр. Былтыр көпқабатты баспаналарда 8 жеделсаты қойылса, соның үшеуі Мир көшесі 154 мекен жайындағы үйде орнатылған. Жалпы бұл облыс орталығында 8 ескі қондырғы жаңасына алмастырылмақ.
Мир көшесі 154 мекен жайында орналасқан мына 9 қабатты баспананың шатырын тұрғындар өз күшімен жөндеген. Ал пайдалану мерзімі өтіп кеткен лифтілерін жаңартуға пәтер иелерінің шамалары жетпеді. Себебі қондырғының құны шамамен 6 миллион теңге тұрады. Сондықтан олар тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңарту бағдарламасына жүгінгенді жөн санады. Жильцы приняли решение участвовать в программе. Біз тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасына жүгініп, 3 подъездегі лифтілерді 16 миллион теңгеден астам қаражатқа сатып алдық. Оны Ярославцев жеке кәсіпкерлігі 2 ай ішінде орнатып берді. Қазір жаңа лифт үшін 4-ден бастап 9-шы қабаттағы пәтерде тұратындар айына 2422 теңге төлейді. Біз қарызды 8 жыл ішінде қайтаруға ниеттіміз. Валентина Горбунова зейнеткер. Баспананың 7-ші қабатында тұратын пәтер иесі, бұрынғы жеделсатының машақаты көп болатын дейді. У нас был старый лифт, да? Ескі лифтіміз дұрыс істемейтін, жиі істен шығып, жоғары көтерілгенде қатты дыбыс шығаратын. Электриктерді бірнеше рет шақыртатынбыз. Қазір енді тыныш, тұрғындардың барлығы риза. Жоғары қабаттарда 10 шақты зейнеткер тұрады. Жаңа лифті орнатылған соң олар далаға жиі шығып тұратын болды. Беларусь елінде құрастырылған жеделсатының ерекшелігі бар. Қондырғыда домофон жүйесі орнатылған. Ол тұрғындардың қалауы бойынша жасалыпты. На лифте мы установили электронные замки. Лифтінің есігін ашу үшін электрондық кілт қажет. Ол әр пәтер иесінде бар. Егер тұтынушы лифтімен жүру ақысын шай бойы төлемесе, электрондық кілт автоматты түрде жарамсыз болып қалады. Яғни, жедел сатыны пайдаланған үшін абоненттік төлемді өтемеген тұрғындар оны пайдалана алмайды деген сөз. Биыл Мир көшесі 154 мекен жайының тұрғындары жаңа жедел сатыларын бұзақылар мен ұры қарылардан сақтау үшін бейнебақылау камерасын орнатпақшы. Жалпы былтыр облыс орталығындағы көп қабатты баспаналарда 8 жаңа жедел саты орнатылған. Биыл тағы соншасы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңарту бағдарламасы аясында орнатылмақ. Берік Қасен, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Ұлы жеңістің 70 жылдық мерейтойы қарсаңында ішкі істер органының 17 ардагері мен тыл еңбеккерлері Алматы қаласындағы ішкі істер министрлігінің Қазақстан сауықтыру шипажайында демалатын болды. Бұл азаматтарға орталыққа жолдаманы департамент бастығы Берік Біләлевтің өзі табыс етті. Келесі бейнематериалда толығырақ. Ішкі істер министрлігінің сауықтыру шипажайында осыған дейін 14 солтүстік қазақстандық полиция ардагері демалып, денсаулықтарын түзеп қайтқан болатын. Мына 17 азамат оңтүстік Астанадағы орталыққа екінші болып аттанғалы жатқандар. Департамент бастығы Берік Біләлевтің тапсырмасына сәйкес аға буын өкілдерін тәртіп сақшылары өздері апарып алып қайтады. Яғни бұл азаматтар қарияларға жолда бас көз болмақ. Спасибо нашему правительству. Ең бастысы ардагерлердің жағдайын жасап жатқан үкіметке үлкен ризашылығымызды білдіреміз. Олар аға буын өкілдерін назардан тыс қалдырмайды. Жақсы демалып қайтамыз деген ойдамын. Бұл азаматтардың барлығы әр жылдарда ішкі істер органдарында лайықты еңбек атқарған жандар. Енді олар алдағы 10 күн ішінде шипажайда демалып қайтатын болады. Самат Қайырденұлы, ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Петропавлда мектептен тыс жұмыс бойынша қалалық балалар мен жас өспірімдер орталығына қарасты достық клубында қысты шығарып салу мерекесі өтті. Шара барысында мектеп оқушылары түрлі ойындарға қатысып дәмнен ауыз тиді. Қаһарлы қысты шығарып салуға келген мектеп оқушыларының қатары аз болмады. Дені қалалық балалар мен жасөспірімдер орталығына қарасты 20 шақты клубтың мүшелері. Шараны өткізудегі мақсат ескі дәстүрді ұмыт қалдырмай, мейрамды жастар арасында кеңінен насихаттау, дейді мерекені ұйымдастырушылар. Сегодня городской детско-юношеский центр. Біз шарада балаларға түрлі ойындар әзірлеп, көңілдерін көтермекпіз. Мұндай мерекені клуб мүшелері жыл сайын өткізеді. Биыл да қысты шығарып салу мейрамын жоғары деңгейде атап өтудеміз. Көп ұзамай оқушылар қысты шығарып салуға кірісіп кетті. Ол үшін мейрамды тойлауға жиналған балалар ұйымдастырушылардың әзірлеген түрлі спорттық ойындарында қатысып, күш байқасты. Мәселен, біреулері топ-топқа бөлініп, қызықты эстафеталарға қатысса, ал келесілері қол күрестіріп, білек күшін көрсету мүмкіндігіне ие болды. Барлық қатысушыларға демеушілер әзірлеген сыйлықтар таратылды. Бастысы әр балаға қуаныш сыйлау. Мне очень нравится это мероприятие. Қызықты мереке өтіп жатыр. Биде билейсің, конкурсарға қатыса аласың. Бұдан артық қандай қуаныш керек? Сондай-ақ мейрамды тамашалаушылар клуб мүшелері жайған дастархандағы тәтті дәмнен ауыз тиіп, көтеріңкі көңіл күймен тарқасты. Бақсат Оқас, Владимир Баравков, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз. Теріскейде «Мен чемпион» жобасының облыстық кезеңіне дайындық шаралары басталып кетті. Айтулы қорытынды жарыс оқушылардың көктемгі демалыс уақытында өтетін болады. Қазір ақтық кезеңге жолдама алған құрамалар әр күндерін тиімді пайдаланып қалуға тырысып жатыр. Толығырақ келесі бейнематериалымызда.
Мен чемпион жобасының облыстық кезеңіне жолдамалған құрамалардың бірі. Жамбыл ауданына қарасты Железный селосының оқушыларынан жасақталған мұрагер командасы. Олар бекем бірліктің арқасында осы күнге дейін бірнеше қарсыласын санға ақтарды. Жобаға қатысушылар сайыста ең бастысы ауыз біршілік. Сонда ғана жақсы нәтижеге жетуге болады дейді. Алдымызда үлкен жауапкершілікті іс тұр. Яғни біз облыста аудан намысын қорғаймыз. Сондықтан бар күш жігерімізді салатын боламыз. Ал мектеп мұғалімдері болса, тәрбиеленушілердің алда өтетін жарыстағы барлық қиындықтарды еңсеретіндіктеріне сенімді. Спортпен әрбір адам шұғылдануы қажет. Сайыс болған соң балалар алдарына мақсат қояды. Жеңіске жету үшін аянбай тер төгеді. Жоба оқушылардың салауатты өмір салтын ұстануына да сеп болып отыр. Мұрагер командасының ақтық сынға өткендеріне жерлестері де қуанышты. Олар командаға алдағы додада тек сәттілік тілейді. Я за них болею. Мен жерлестеріме жанкер боламын, алдағы додада сәттілік тілеймін. Я уверена, что они... Мен олар жеңіске жететіне сенімдімін, себебі құрама қызу дайындық үстінде. Айтулы жарыстың облыстық кезеңіне өткен Петропавл қаласындағы мектептерде қызу әзірлік үстінде. Мәселен, нөмір 17-ші орта мектептің стрела құрамасы қазір жеңіске жетудің түрлі амалдарын ойластыруда. Біз үшін ең қиыны скейтте сырғанап доппен секіру. Қазір осы бағытта жұмыс істеп жатырмыз. Нәтиже шығады деген ойдамын. Мағжан Жұмабаев ауданының спортшылары да жеңістен үмітті. Булаев қаласындағы нөмір 3 орта мектептің 3-й уровень командасы қазір қызу жаттығу үстінде. Мы надеемся, что данное соревнование будет. Жоба жыл сайын ұйымдастырылады деген үміттеміз. Себебі оқушылар үшін сайыстың маңызы зор. Оның үстіне денсаулыққа да пайдалы. Жалпы Мен чемпион жобасының облыстық кезеңінде 16 құрама күш сынасатын болады. Бақшабама, бапшабама. Оны уақыттың өзі таразылайтын болады. Айта кету қажет, ойындар оқушылардың көктемгі демалыс уақытында ұйымдастырылмақ. Самат Қайырденұлы, Ольга Загоройка, муниципалдық телеарна. Петропавлдағы Жамбыл және Кәрім Сүтішев көшелерінің қиылысында құйылған ретро мұзайдында бүгін ерекше жарыстар ұйымдастырылды. Қысқы ойындар атты көңілді шараға Бест гимназиясының оқушылары атсалысты. 8-10 сыныптардың тәрбиеленушілері қос командаға бөлініп өзара сынға түсті. Мұз айдынында балалар өздерінің жылдам әрі мерген екендерін көрсете алды. Барлығы бұл күні аяқтарына коньки байлаған жасөспірімдер 10 сайысы еңсеріп көңілдерін көтерді. Я очень люблю зимние виды спорта. Қысқы спорт түрлерін ұнатамын. Әсіресе коньки десе ішкен асымды жерге қоятын жанмын. Сондықтан осындай сайыстар жиі өтіп тұрса жақсы болар еді. Ол салауатты өмір салтын ұстануға және жалпы таза ауада сергіп шынығуға септеседі. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар. Ресейлік Юничел аяқ киім желісі енді сіздің қалыңызда. Табиғи тері, бүкіл отбасының таңдауы, фабрикалық бағалар. Ақпанның 19-ы бейсенбі күніне арналған ауа райының болжамы. Синоптиктер хабарлағандай күн ашық болады. Оңтүстіктен соғатын желдің екпіні секундына 3-5 метрге дейін жетеді. Ауаның температурасы түнгі уақытта 18-20 градусқа дейін төмендейді. Күндіз 12-14 градус аяз.